Сот орындаушылардың мәртебесі, оларға артылатын жүктің салмағы. Бұл тақырыпты кеңінен сала мамандары студенттерге дәріс барысында түсіндірді. Кездесуде болашақ заңгерлерге жауаптылар өз қызметтерімен құқығын жіктеп берді. Сондай-ақ дәрісте сот актілерін орындау тәртібіне қатысты мәселелер айтылды. Ал болашақ заңгерлер өздерін қызықтырған сұрақтарын қойып, толық жауаптар алды. Бүгінгі сабақта біз сот орындаушылардың мәртебесі туралы, олардың сот орындаушы қызметінің шығу тарихы, қоғамдағы өзінің рөлі туралы ақпараттар беріп, студенттерге түсінік бердік. Және де студенттер тарапынан көптеген сұрақтар қойылып, қызығушылықтар болды. Және оларға біздің тарапымыздан заңға сәйкес жауаптар беріліп, мәліметтер түсіндірілді. Жалпы қазіргі таңда бұл негізгі тренд деп айтамыз, негізгі талап деп айтамыз, себебі практик мамандардың оқу процесіне қатысуы. Және бұл жалпы кредиттік жүйе бойынша да бізге қойылып отқан талаптардың бірі, яғни оқу процесіне практик мамандардың өз тәжірибесімен бөлісу бойынша. Мен жоғарғы білім, маған құқықтан мамандығы керек деген студенттер, сондықтан әрине қызығушылық өте жоғарғы деңгейде.